Сыр түрінде неміз композиторы Карл Орфтың әйгілі Кармина Бурана кантатасы шырқалды. Классикалық туындыны Алматыдан арнайы келген Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық филармониясының өнерпаздары орындады. Қызылордалық көрермендер әлемдік деңгейдегі классикалық туындыны тыңдап, ерекше әсерге бөленді. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық филармониясы бүгінде қазақ мәдениетінің айнасына айналған. Ұлт мәдениеті мен руханиятының өсіп өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген шығармашылық ұжым сыр еліне сапарын өнер орталығының ашылуымен сабақтастырған. Ұлттық және классикалық туындыларды дәріптеп жүрген өнер ұжымына облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Бізде биыл аймақ басшысымен руханият жылы деп жарияланды. Сіздердің сапарларыңыз бізді ерекше қуантады және әлемге танымал осы туындыны біздің өңірге осында үлкен ұжыммен алып келгендеріңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Репертуарымыз өте көп. Бүкіл мынау классикалық стандарттар дейміз ғой, Бетховеннің, Чайковскийдің, Малердің симфониялары, Брукнердің симфониялары, Рахманиновтың симфонияларын ойнаймыз. Және де мемлекеттік симфониялық оркестр Қазақстандағы Совет өкіметі кезінен бүкіл қазақстандық композиторлардың шығармаларын премьерасын ойнаған оркестр. Мемлекеттік филармонияның директоры кеш барысында Қызылорда телеарнасы мен мәдениет саласының өкілдеріне өзінің алғысын білдірді. Жамбыл атындағы академиялық мемлекеттік қазақ мемлекеттік филармониясы бұл 90 жылға жуық уақыт тарихы бар. Көптеген басынан кезеңдерді өткізді. Қаншама қазақтың майталмандары өнер қайраткерлері сол жерде қызмет жасады. Осы жердің, осы жердегі ағайын туыстың бүкіл шындығын әлемге жеткізген Роза Бағланованың ескерткіші сол біздің филармонияның алдында тұр. Өнерге 25 жыл тынбай еңбек еткен Төлепберген Әбдіраш осы симфониялық оркестрдің дирижері болды. Сол себептен де біз Төлепберген Әбдірашевтің атын бердік. Өзімізбен бірге осы жолы жаңа осы ғимараттың концерттік залдың ашылуына сәйкес бір әдемі классикалық тұғырдағы шығарманы орындайтып келдік. Биыл мемлекеттік хор капелласына 85 жыл, сонау 39 жылы құрылған. Хор ұжымында 1,5 мыңнан астам шығармаларымыз бар. Дүниежүзілік классикалық хор туындыларынан басқа да өзің Қазақстанның өзіміздің туындыларымыз, композиторларымыз жеткілікті, халық әндері, басқа да шетелдік композиторлардың шығармалары өте көп. Классикалық кеште Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласы, Төлепберген Әбдірашев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрі, ұлттық опера өнеріндегі сопрано, баритон, тенор дауыстағы әншілер Кармина Бурана шығармасын жоғары деңгейде орындап шықты. Елдос Аса, Ғалымжан Қожақов, Еркебұлан Чөкенбаев, Қызылорда телеарнасы.